Түркістан облысының Қазығұрт және Сарағаш аудандарында қатты нөсер салдарынан үйлерін су басқан ауыл тұрғындарына жеке қорлар қаржылы көмек көрсете бастады. Қазірдің өзінде Болат Өтемұратов қоры Қазақстанның Қызыл Жартай қоғамы мен Форте банк бірлесіп тасқын судан зардап шеккендерге 111 миллион теңге бөлді. Айта кету керек, Қазығұрт және Сарағаш ауданы бойынша 180 үйді су басқан, онда 1115 адам тұрады екен. Табиғаттың тосын мінезіне тап болғандарға алғашқы болып қол үшін созғандар отбасылардың әр мүшесіне 100 мың теңге салынған арнайы банк картасын үлестірді. Қазір су басқан үйлердің аулаларын тазарту жұмыстары аяқталып қалды, енді зақым келген баспаналарды сараптау ісі жүргізілуде. Тұрғындар қор атынан берілген қаражат үйлерді қайта қалпына келтіруге көмек болады деп отыр. Алтауымыз, төрт бала, жолдасым екеуміз, алты адамбыз. 600 мың жазып бердік картішкеге. Енді оған продукты ма, или киім кешек керек. Сол балдарым киімі асықты, неғымаған ғой, мектепке формалар кетті.